Қызылорда қаласы Тасбөгет аймағынан жер үйдің түсірілімдеміз. Жалпы орналасқан жері Жангелдин 51-ші мекенжай бойынша мына тұста Баймағамбет және де Сапарбаев көшелерімен қиылысады. Жалпы үйіміз 2003 жылы салынған, размер 10-11, жер көлемі 6 сотықты құрайды. Үйіміз каркастан салынған және де қосымша құрылыстан аулада осы бөлікте баня және сарай орналасқан және де болашақ жаңа үйге арналған. Размері 16-12 размерлі, фундамент құйылған, подушкасымен құйылған, фундаментіміз биік. Келесі кезекте үйіміздің ішкі проектісіне өтетін болсақ, үйіміздің кіреберіс бөлмесі, ас бөлмесі, оң жақ бөлікте тағы бір бөлме орналасқан. Газ пеші де осы бөлмеде, санитарлық торап ретінде де пайдалануға болады. Тура алдымызда коридор, сол жақ бөлікте бірінші жатын бөлмесі. Үйдің терезелері толықтай пластик. Тура алдымызда зал, бөлме кең, батареялар чугунный және де екінші жатын бөлмесінің көрінісі. Және де осы бөлікте тағы да бір бөлме орналасқан. Жалпы үйге қатысты сұрақтар жөнінде төменде көрсетілген номерге хабарласыңыздар. Назарларыңызға рахмет.